Көрейін бе? Арты жаман болып кеттім. Тазартып атым. Әлі бітетін емес. Жерді ғана. Қаншама жатыр. Жаман болып кетті. Өзді жүлепті. Диклофоспен сеуіп, құрттарын шығарып тазартып атым. İçinde her kança var. Жердегі сан мадемді тазартып. Ничего, жазылып кетесің. Бисмилlah. Мына биенің көтенін толықтай тазартып, құрттан түске дейін 2 сағат, жаңа түстен кейін 1 сағат міне алысып тазарттым. Жуас бие тап болды, неде болса. Әлде ауырсынып тұр ма, енді қазір жақсы рахаттанып тұр. Толықтай тазарттым. Көтенің ішіне шейін құрттап кеткен, байқамай алғам, оны өзінің ішінен. Осындай жағдай болып тұр. Жеміндеп құрттар шығып жатыр. Алынбаған құрттар не көріп тұрсыздар ғой. Іш жағынан Аксареп деген спреймен обработка жасадым, және нитокспен ектім. Бактерияльна. Шам бактерияға қарсы дейді. Содан қазір тағы да бір тазартып, анау шыққандарын биені жіберем. Нитокс 10 келіге 1 миллиграмм. Мен енді менің жағдайымда 5 миллиграммнан 2 грамм басқа беремін. Көреміз осыдан кейін қалай болатынын. Алдында жылқыны құрттап көрмеген, құрттауды көрмеген адамдар болса, осылай құрттау болады. Видеоның соңы жақсы болып кетеді деген ойдамын енді.